Тышқанның ақылы ертегісі. Бір заманда тышқандар мысықтан қалай құтылуға болатынын ойластырды. Ұзақ әңгімеден кейін бір тышқан мысықтың мойнына қоңырау тауып қояйық, сонда біз оны естіп інімізге тез тығыламыз деп ұсынады. Табылған ақыл, дейді басқа тышқандар. Сосын бағанадан үндемей отырған қарт атжалман мысықтың мойнына қоңырау тауып қоямыз делік, бірақ оны кім тағады деп сұрады.